Сәлем, достар. Мен қазақ ұлттық аграрлық университетке түскен себебім мектеп табалдырығына ғылымға деген қызығушылықпен жеткен жетістігім болатынмын. Өмірде жеткен жетістігім 11-ші халықаралық Байқоңыр қаласында өткізілген ғылым әлем ашамыз ғарыштық зерттеулер бойынша 1-ші орын иегері атанып отырмын. Жалпы университетке келетін болсақ, Қазақстандағы жоғары оқу орын білім беру жүйесіндегі үштікке кіріп отыр. Мамандығыма айта кететін болсам, жылу энергетикасында білім алып, энергетика саласына өз септігімді тигіземін. Всем привет! Меня зовут Мухаббат. В прошлом году я окончила школу на золотую медаль и поступила в аграрный университет. Здесь я учусь по специальности сертификация и стандартизация. Передо мной стоял огромный выбор университетов, но я выбрала именно аграрный по двум причинам. Во-первых, аграрный – это национальный университет. Во-вторых, я знакомилась с планом развития университета. Мне он очень понравился. Салем, достар! Мен орман жересустары және фитосанитария факультетінің бірінші курс студентімін. Негізінен менің арманым Арман қала Алматыда ұлттық университеттердің бірінде оқу болып табылатын. Бүгінгі таңда менің арманым орындалып, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің жерге ең үздік мамандықтарының бірі жерге орналастыру тобында оқудамын. Болашақта білікті маман болып шығамын деген сенімдемін. Сәлем, достар. Менің есімім Берік. Және де мен Қазақ ұлттық аграрлық университетінің бірінші курс студентімін. Мен бұл университетке келген себебім анам және де әкем екеуміз үшеуміз бірге теледидар қарап отырған кезде елбасы ауыл шаруашылығы ол біздің Қазақстанның болашағы деп айтқан болатын. Сол кезде әкем маған қарап отырып, естідің бе балам деп айтты. Мен әкеме қарап, иә әке дедім. Сондықтан әкем осы аграрлық университетті маған ұсынды. Мен сол кезде бірден ойланып отырып, иә әке, мен осы университетке түскім келеді деп айтқан болатын. Сондықтан осы аграрлық университетте мен қазір оқып жүрмін. Сәлеметсіздер ме? Мен Қыдыралиев Ержан, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ветеринария факультетінің бірінші курс студентімін. Менің осы мамандыққа түсуіме анам себеп болды. Менің анам ветеринария ғылымдарын докторы, профессор Абдыбекова Айда Макеновна. Мен осы ветеринария мамандығына түскеніме өте қатты қуаныштым. Және де келешекте анамның жолын қуғым келеді. Привет, друзья! Меня зовут Ранида. Я поступила в этот университет по совету своих родителей на специальность мелиорация, рекультивация и охрана земель. Казахский национальный аграрный университет самый крутой, так как здесь самые классные преподаватели. Я горжусь своим университетом.